Бәріне сәлем, сіздермен мен Мариам, және бүгін біз ағылшын пәнінен past continuous тақырыбын өтетін боламыз. Жалпы past continuous дегеніміз созылмалы өткен шақ. Яғни өткен шақта белгілі бір уақыт арасында жалғасқан, белгілі бір уақыт арасында болған, жалғасқан іс-әрекет түрі. Енді when do we use past continuous? Жалпы past continuous'тың негізгі қолданыс түрінің үшеуі бар. Біріншісі айтып өткенімдей, an action was in progress at a specific time in the past. Яғни өткен шақта бір уақыт арасында жалғасқан іс-әрекет. Екіншісі one long action was interrupted by another short action. Яғни бір іс-әрекет болып келе жатады да, басқа бір іс-әрекет оны бөліп жібереді. Мысалы, I was sleeping when my neighbor came home. Мысалы, мен ұйықтап жатқан кезде менің көршім үйге келіп қалды. Бұл бізде past continuous пен past simple'дың қосындысы болып табылады. Енді үшіншісі describing an atmosphere in a story. Историядағы артта болып жатқан атмосфераны, фонда болып жатқан іс-әрекеттерді сипаттайды. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ, біріншісі бізде белгілі бір уақытқа жалғасқан іс-әрекет. Яғни ең жалпы таралған түрі past continuous'тың. Мысал ретінде, this time last year they were visiting Scotland. Алдыңғы жылы осы уақытта олар Шотландияда болды. Значит, сіздерге ыңғайлы болсын, түсінікті болсын деп таймлайнсыз бағамыз. Мына жерде басталды іс-әрекет. Мына жерде басталады. Және соңына дейін жалғады. Олар Шотландияда бір апта болды ма, 2 апта болды ма, 3 күн болды ма дегендей. Және мына жерде бітеді. Мысалы, they were doing it at a certain time. The action or situation started before that time and hadn't finished till the end. Осы уақыт аралығында болды. Және бізде бұл кейста үнемі this time last year дегендей уақытты білдіретін сөздеріміз болу қажет. Келесі бізде past continuous пен past simple'дың қосындысы. Мысалы, they were leaving when the phone rang. Олар кетіп бара жатқанда, яғни мына жерде олар жиналып, шығып, кетіп жатты. Мына жерде олардың іс-әрекеті тоқтады, себебі біреу оларға қоңырау шалып қалды. Phone rang. Past action in progress, they were leaving, interrupted by another action. The phone rang. Енді past simple'дың формуласына келетін болсақ, бұл жерде subject, яғни I plus verb ed. Verb to немесе irregular verb. I мына жерде phone rang, yeah? No subject, no verb to. Келесі кейс бізде background information in a story, яғни бір оқиға желісінде артта болып жатқан оқиғалар, артта болып жатқан фон, атмосфера. It describes the scene or atmosphere in the past. For example, the sun was shining and birds were singing. Мен есепке бара жатқанда күн шығып, құстар өлең айтып жатты. When I was going to the school, the sun was shining and the birds were singing. Бұл бізде та болып жатқан күнді және құстар сипаттап тұр. Келесі spelling of ing form of the verb. Яғни етістікте ing-ді қалай қосамыз етістікке. With most of the verbs we just plus ing. For example, go, going, eat, eating, read, reading. Және бізде мына жерде we have verbs that ends with e. Емен аяқталатын етістіктер бар. Оларда бізде e жойылып ing қосылады. Make, making, dance, dancing, take, taking. Неже көріп тұрғандарыңызда e әрпі жоқ. Және үшінші түрі verbs ending in one vowel and then one consonant. Яғни swim деген сөзде m әрпі екеу болады да, ing қосылады. Swim, swimming, get, getting, put, putting. Ал енді формуласына келетін болсақ, how do we make positive sentences in past continuous? Бұл жерде бізде subject plus to be in the past. Past деген ұмытпаймыз, өткен шақтағы керек бізде. Және verb plus ing.
Subject I мен біз was'ды қолданамыз. He, she, it was, you, we, they, were. Осы жаттап алсаңыздар болғаны. We, you, they мен were, қалғандармен was. Were you... We were sleeping when you called us. Сен қоңырау шалғанда біз ұйықтап жатқан едік. Дегендей. Енді келесі бізде negative sentences, negative яғни болымсыз. Жалпы ағылшын тілінде болымсыз сөздер to be-ге not қосылып жасалады, иә. Сол сияқты бізде де бұл жерде to be in the past, was, were деген to be оларға not қосылады. Wasn't және weren't. Түрі бағанағыдай I wasn't, he, she, it wasn't, you, we, they да were, соған not қосылып weren't болады. She wasn't going home when they called her. So. How do you make questions? Questions'ты жалпы барлық ағылшын тіліндегі тенстегідей to be алдына шығады. Яғни was, were алдына шығады да, subject екінші келеді. Was I, was you, was he or she or it, and were you, were we, were they. Және verb plus ing. Бұл нәрсе жалпы өзгермейді. Was she going home, going to school when they arrived? Олар келгенде ол мектепке бара жатқан бе еді деген сұрақ. Ал енді мына сұрақтарды талдайтын болсақ, біріншісі yesterday at 6 p.m. dinner. I were cooking, I was cooking, or I am cooking. Үйде біз көріп тұрғанымыздай yesterday деген сөз бар. Ол кешені білдіреді. Кеше болғандықтан I am cooking келмейді. Яғни өткен шақ, I am cooking осы шақ. Екінші біз subjectке қараймыз. Subject ол I. I мен біз was қолданамыз. Ол емес, сондықтан жауабымыз B. Келесі сұрақта was you at 9 o'clock last night. Кеше түнде, түнгі 9-та сен не істеп жатыр едің? Бірінші, әрине біз уақытқа қараймыз. At 9 o'clock деп уақытты белгілеп тұр, белгілі бір уақыт. Сондықтан бұл жерде past continuous болады. Екінші, subjectке қарай. Subject бізде you. You мен біз were қолданамыз. Сондықтан B жауабымыз дұрыс. Did do емес, себебі бізде нақты уақыт бар. Was емес, себебі you мен біз was қолданбаймыз. Келесі сұрағымыз the sun and the birds when we arrived. Біз келген кезде күн шығып, құстар ән салып тұрған еді. When we arrived деп бұл жерде бізде қайтадан past simple мен қосылып тұр, қолданып тұр. Белгілі бір уақыт берілгендіктен бізде past continuous деп білеміз де shone, sun деген қолданылмайды, shines, singing тоже қолданылмайды. Сондықтан subject бізде the sun, күн, it болып қолданылады, birds тоже it. Олармен біз, жоқ, birds көпше түрі, сондықтан олар. Birds бізде S-пен аяқталатын көпше түрі, сондықтан олар, сол үшін were қолданылады. Birds were singing, and sun it, сондықтан was shining. B. Енді сабағымыз түсінікті болды деген үміттемін. Бізбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше.